Ей, ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге әдеттегідей изи пизи. Бүгін де, достар, біз Roblox ойынын ойнайтын боламыз. Қараңдар, Барри деген полицей қоянға айналып қапты. Қыз ғой мынау. Енді соның бізге дайындаған тұзақтарынан өтетін боламыз, достар. Пока мынау оңай жолы, келесі жолы міндетті түрде қиын жолын ойнайтын боламыз. Сондықтан барынша каналға қолдау білдіріңдер, достар. Так, мына жақта, о, қараңдар, басын қараңдар. Осырақ қой мына полицей. Осырақ полицейден қашып бара жатырмыз. Қараңдар. Біздің артымыздан келе жатыр мынау. Тура Барри полицей. Бірақ бізді алдап өзгеріп алған мынау. Қолында таяғы бар. Так, бізге қандай тұзақтар дайындаған екен? Так, мына туалеттерге кіреді екенбіз. Мына жерден төмен түсеміз. О, қазып жатырмыз біз. Түстік. О, мына вулкандарды қараңдар. Вулкандар тұр мына жақта. Өте қиын тұзақтар дайындаған сияқты бізге. Мына жер сынып кетеді, абайлау керек. Тез-тез өтпесек болмайды мына. А, мына драконның ішіне кіріп бара жатырмыз біздер. Қандай қиын тұзақтар қойып тастаған бізге. Қоян Барри. Ей, Барри, біз сенің дайындаған тұзақтарыңнан міндетті түрде қашып кететін боламыз. Сондықтан бізді ұстай алмайсың, ей, Барри. О, мына тастар, о, сәл қалды. Үлгердім жетіп. А, ана қоянды қараңдар. Өткен жолы естерінде болса, үлкен бір балақайдан қашқан болатынбыз. Қазір Барри деген, о, мына қоян. Ой, жетіп алмасын. Қаш, қаш, қаш. О, мына Барри деген полицей. Қандай қоянға айналып алған. Біздің артымыздан қалмайды еще. Қоянның маскасын тағып алған. Достар, каналға міндетті түрде жазылып, канал қоңыраушаны басып қойыңдар, сонда өте қызық видеоларды көретін боласыңдар. О, біз жоғары қарап шығып жатырмыз. Қалай, достар, осы скин бола ма? Комментарийге міндетті түрде жазып кетіңдер. Или басқа скин алайын ба? О, мына жерден тез жүгіреді екенбіз. Сары сызықтан секіруіміз керек. Әйтпесе жерге түсіп кетеміз біздер. Ей, қараңдар, мен ұшып жатырмын. Мен сияқты қатты секіре аласыңдар ма? Ай, секіре алмайсыңдар ау сендер. Жоғары қарап шығамыз. Барри бізге қандай тұзақтар дайындаған екен? Пока біз түрменің ішінде жүрміз, достар. Осы түрменің ішінен шығуымыз керек. Мына жақтан жоғарыға шығуымыз керек. Қараңдар, өздері белгілеп көрсетіп қойған. Мына жерден бойым жете ма? А, жетті. Бойым жетті мына жақтан. А, мына жерден жел итереді. Ей, ей, секір, секір, секір. Секірмесең болмайды мына жақтан. Секіріп, секіріп өтуіміз керек. О, өттік. Бұл жерден де өттік. Астымызға қандай найзалар дайындаған. Үлкен найзалар дайындаған мынау. О, Барри, бізге қандай қиын тұзақтар дайындағансың сен. Мынандайдың үшеуін бұрауымыз керек екен. Қазір көреміз. Мына жақта екіншісі тұр. Үшіншісі қай жақта екен? Үшіншісі қай жақта екен? Жоғарыда ау деймін. А, мына жақта тұр екенсің ғой. Үшіншісі мына жақта. Енді жоғары қарап көтерілуіміз керек. Жүгіреміз, жүгіреміз. Мына Барри дегеннің тұзағынан тез-тез қашып кетейік біздер. Ай, төмен түсіп кеттім мен. Енді қай жаққа? Маған лабиринт беріп қойған ба, немене бәле? О, мына жерден түсіп кетпеуіміз керек. Ә, бұл жерден де өттік. Енді мына жақта тұр. Артымыздан жел үрлеп тұр біздің. Ай, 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 мынау қиындап бара жатыр бара-бара. О, өттік, достар. Сендердің қолдауларыңмен өттік біз. Қайта төменге түстім мен. Е, Барри. О, мына жақта аспаз Барри жүр. О, қараңдар. Осыны өлтіруіміз керек енді. А, бұған автоматты қай жерден аламыз? Ай, бізге атып жатыр. А, мына жақта тұр екен автомат. О, бізге не лақтырып жатыр мынау? Ат, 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 ат. Гарри дейді, қараңдар. Біз Барри деген қояншықтан қашып жүрсек, мына жақта Гарри деген аспазшы жүр. Ей, Гарри, мә саған. О, тұрып қалды, қараңдар. Хе-хе, бізді ұстай алмайсың енді. Гарри. Бізге сонда да тұрып ар жақтан бірдеңе атып жатыр. Біздің оғымыз анаған тиіп жатыр ма өзі? Ай, Гарри. Бізге қандай тұзақ дайындағансың? Атамыз, атамыз, қараңдар, мен оған фрукт атып жатырмын. Адамдар бургерді жесе, мен оған атып жатырмын. Хай, Гарри. Бізді ұстай алмайсың сен. Бір жерде тұрып қалды, қараңдар. Қыстырылып қалды ол. Мынаған тиіп жатыр ма өзі, қасына барып атайын ба или? Жаны мүлдем кетіп жатқан жоқ, бізге тиіп жатыр бірақ. А, тиді. А, осы жерден атуымыз керек екен. Сонда тез тиеді екен оған. Ой, мынау қайта-қайта тигізді ау бізге. Сәл қалды, тағы бір 2-3 мәрте атсақ өлетін сияқты. Жүгірсін қараңдар оның, бір жерде тұрып қалған. Ей, Гарри! Дайындалып тұр сен өлуге. Менің атқан оқтарым тиіп жатқан жоқ мына жерден. Кастрюліне тиіп жатыр ма, бірдеңе болып жатыр. Ей, Гарри! Мына жақтан атам ау деймін саған. Басыңа тигіз. А-ха-ха! Қалай өлтірдім? Гарриді қалай өлтірдім, достар? Комментарийге жазып кетіңдер өз ойларыңда. Енді қай жаққа қарап жүгіреміз? Стрелка мына жаққа көрсетілген. Демек, төменге түсеміз біздер. И, о, мына жақтан домалап жатырмын. Ху-ху. Кәдімгідей ұштым ғой мен ана жерден. Е, Гарриді өлтірдік. Біз енді жаңағы қоянды өлтіруіміз керек. Шығатын жол мына жақта. Пайдей шықты ау деймін біздер, достар. О, мына жақта лазерлер, тиіп кетпеуіміз керек. Тиіп кетпеу керек бізге мына лазерлерге. Қараңдар, қандай жылдам айналады. Жоғарыға шықтық. Бізге стрелкалармен көрсетіп қойған. Қай, мына жерден. А, мынаны алып, мына жаққа қарап жүгіруіміз керек екен. Е, мынандай қандай тұзақтар қойып тастаған мына өзі. Е, Гарри, мені сен ренжітейін деп тұрсың. Мен қазір сені өлтірем. Шығып алайын сыртқа. О, мына жақта бар еді, қараңдар. Робот болып алған мынау. Ö, қараңдар, атып жатыр бізге. Пока оқтары жетіп жатқан жоқ. Бері қарай келе алмай тұр, жаңағыдай қыстырылып қалған сияқты. Аха, Барри, біз сені өлтіреміз қазір. Тоқтамайды оқтары, автоматын қараңдар оның. Үлкен роботқа мініп алыпты еще. Мен қазір оған көрсетемін. Бұл Барри менімен ойнайын депті. Ха-ха, қалай өлтірдім сені. Е, Барри, енді оның машинасымен қашып кетеміз. Бұл жерде сыртқа шығып кетуіміз керек. Ал енді бұның құрған тұзағынан өттік, достар. Ойын ұнап жатыр ма, достар? Міндетті түрде комментарийға жаза кетіңдер. Біз Барридің бізге жасаған тұзақтарынан өттік. Енді қандай ойын ойнаймын, соны комментарийға жазып кетіңдер, достар. Қазір біз жоғары қарап шығамыз. Сол жерде біздің тұрағымыз, сол жер болады, достар. Яғни ойынды ұттық біздер. Барри бізге екінші тұзақ қоймайтын болды. Қояншық Барридан қаштық. Енді жоғары қарап шығып жатырмын мен. Достар, комментарийға міндетті түрде өз ойларыңызды жаза кетіңдер. Каналға міндетті түрде жазыламыз. Ей, қараңдар, мына жақта мен Барридің қойған тұзақтарынан өттім. Хе-хе, ұттым! Қараңдар, маған бриллиант берді. Сау саламатта болыңдар, достар. Осымен ойынды аяқтаймыз. О, мына жақта, қараңдар, Барри тұр, мына жақта Гренни әже тұр. О, Барри болып алдым мен. Ей, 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 көресіңдер осыдан, не? Ей, мен каналға жазыласыңдар ғой, неғысы. Мен Гренни әжелерің болам. Хе-хе.